Асқар таудай әкеміз өте ақ көңіл осы өмірдегі. Аузын ашса жүрегі көрінетін әкем де болып кеткен. Әрқашанда асыл келінім деп, алтын келінім деп айтып отыратын әкемізге біз бүгін бір сыйлық жасайын деп отырмыз. Әкемнің, шешенің тірі кезінде қуантқан абзал. Біз үшін барын салып, тәрбиелеп, оқытып, тоқытып, осындай күнге жеткізген әрине ол әке шешеміз. Мінекей сол қуанышты күн бүгін туып отыр, Құдай қаласа. Осы күнге жеткізген Құдайға шүкір, Құдайға мың да бір рахмет. Қазір біз сыйлығымызды табыстаймыз. Бір жыл армандаған арманымызға бүгін жеттік. Осы күнге жеткізген Аллаға шүкір. Асқар таудай әкемізге бүгін біз осындай сыйлық әкеліп тұрмыз. Қызыл алдында тұрмыз. Осы сыйлығымызды қазір табыстаймыз. Қасиет киенің шыңына арнадым алғыс тағзым. Қалайсың? Қандайсыздар? Қалай жағдайлар? Үлкен балаңыздың құда қаласа әйтеуір. Келін екеуінің қоюға тосын сый қоюға. Келін екеуінің тосын сый қоюға. Құтты болсын. Шашу үстіне. Машинаға отырып шашу ұшады. Сол я. Тосын сый келін екеуінің. Рахмет. Сенден де балам өздері қызмет ете берсін. Ал енді тығылып жүрді бүйтіп шықты. Атам көтеріп алып. Әрқашанда биік көретін мен басқада. Болғанда міндемейсіз. Мініңіз, апа, мініңіз. Ана мен басасы жандағы. Менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Қасиет киенің шыңына арнадым алғыс тағзым. Бір жыл болды негізі дайындалып. Алдыға осындай мақсат қойып, негізі Ербол маған әкелем деген, сосын мен айттым, қалай мен машина жүргіземін, егер менің атамда машина болмаса. Бірінші әкемізге әкелейік деп негізі алдыға мақсат қойып, Асқар таудай әкеміз, аузыңызды ашсаңыз жүрегіңіз көрінеді, қанша қиындықты көрдіңіз, балаларыңызды тәрбиелеп, өсіріп, жетілдіріп, оқытып, тоқытып, біздің осы барлық жетіп жатқан жетістігіміз сіздердің арқаларыңызда. Осы күнге Аллаға шүкір, осы күнге жетіп тұрмыз, осы арманымызға жетіп тұрмыз. Әрқашанда осылай күліп ойнап жүре. Мама, енді осы күнге жетіп жатқан сіздердің арқаңызда Аллаға шүкір. Енді кішігірім подаркамыз Сіздер жаяу жүрмесін деп, мамамыз базарға жаяу бармасын деп, қолдан келген әйтеуір жиған тыйғанымызбен мынау ат тұлпарымыз қабыл алыңыздар. Құда қаласа жолда қалдырмай, жолда қалдырмай, одан да биік неге жете беріңіздер, құда қаласа. Әрқашан сізді қуанта берейік. Қуанышымыз да. Әрқашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем. Биік болып отырсыз. Құтты болсын, молодец. Нағылаулы болдың Рахмет, Рахмет. Рахмет. Келінге рахмет. Келінге де рахмет. Ерболға да, келінге де рахмет. Не дейді? Япониядан заказ беріп алдырған ғой сізге. Менің әкем.